Tosiskidegi Akniyet Balalar Korundan kelgen apayımız Alima Akkal apayga berilet. Kurmetti kalayık. Jukon kuanış men ortalarınızga tağa kelip otırmın. Bugün minke aldarınızda aytılgan tıңдаган әңгіменің төркіні ең басты себепкерде осы балалар болып отыр. Сондықтан балалар қорының атынан мен бірінші барлықтарыңызды ата-аналарды осы Наурыз мерекесімен құттықтағым келеді. Себебі Наурыз мерекесімен Бөбектің республика Бөбек қорының 10 жылдығы тұспа түсіп келіп отыр. Бөбектің 10 жылдығына байланысты облыста көп шаралар өтіп жатыр. Енді тек қана бір-екеуін ғана айтатын болатын болсақ, күні кеше осы Харикейн Шнос компаниясының үлкен демеушілік көмегіменен 350 балаға арналған балалар кеші өтті. Оның алдында республикалық балаларға арналған өлеңнің байқауы өткен еді. Ол байқауға республикадан 400 ән түскен еді. Үлкен қуаныш болды, үлкен табыс болды балаларымыздың. Сондықтан мен тағы да сіздердің барлықтарыңызды, әсіресе мінекей жасөспірімдерді, балаларды осы үлкен табыспен құттықтаймын. Енді осы балабақшасына келетін болсақ, Айсара Машбековна, мен бірінші өзіңізге, сіздің ұжымыңызға рахмет айтқым келеді балалар қорының атынан. Себебі осы істің барлығын басы қасында жанашырын білдіріп, бар дүниеге игі болып, оны ары қарай жетілдіруіне. Осы мінекей Люси ханым сияқты көмек көрсетіп отырған мына компанияның қызметкерлерін сіздердің осы балаларға деген кіршіксіз еңбектеріңізді көрсетіп жүргендеріңізге көптен көп рахмет. Мына енді әр келген сайын мына Алима Жақыпова, Люси ханым біздің Құсейін осы балабақшаға көп жәрдем жасап жатыр. Жақында мен осында мынау Харикейн Шнос акционерлік қоғамының президенті Томас Мырланы, мынау Қызылордадағы үлкен өндіріс жөніндегі вице президент Волковский Мырзаны осында әкеліп көрсеткенбіз. Біздің балабақшаның жұмысына ырза болды. Сөйтіп қосымша 25 орын ол қайтадан финансировать етіп жатыр. Сол 25 балаға қазір мінекей Құсайын бір-бір жаңағы Шыностың шапкасын тапсырып жатыр. Қазір мінекей үлкен телевизор алып келді. Балдарға қанша киім кешек, ойыншықтар, спорттық инвентарлар. Харикейн Шынос акционерлік қоғамынан мына сыйлық тарапқа жаңа көрдіңіз ғой бір машина сыйлығын. Енді ағайындар мынау мына компанияның үлкен жәрдемінің арқасында аудандағы мына 75 жанұяға бұл жәрдем деп түсінуіміз керек, тек балдарға емес. Бұл 75 бала қазір ата-ана қазір родительский взнос бұған төлемейді. Келіп тек баласын аман есен детсадқа әкеліп алып кетіп тұрса болды. Барлық шығынның бәрі осы компанияның есебінен. Сондықтан біз енді бұл Харикейн компанияның басшылығы менен жақсы қарым қатынастамыз. Аманшылық болса көктем егіске де арзандатылған пай берем деген уәдесі бар. Біздің енді кредитіміз шешілсе ол мәселемен сөйлесейік деп жатырмыз. Жалғыз тек балабақша үшін емес, бұл Қызылорда облысындағы ең үлкен инвестор мүмкіндігі көп, былайынша қарағанда қаржылық мүмкіндігі көп. Енді мына келген қонақтарға елдің халықтың атынан кішкене біз енді мына Наурыз мерекесінің қарсаңында келіп тұр сыйлық жасау рұқсат етіңіздер. Люси, значит, в прошлом году мы вам одели камзол, теперь в этот год, этот юбилейный год, год десятилетия Международного фонда «Бубек», поэтому разрешите вам одеть камзол, знак сегодняшнего. Ты что, а рады, что ты говоришь, что мы остановимся?
құрметті қалайық. Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Сосын мына бүкіл Қаракейден келген Люся қызыма айтар алғысым шексіз. Бізге осындай жағдай жасап, немерелерімізге, балдарымызға осындай қанша жағдай жасап, подаркілер әкеп, бәрін өшітіп жатыр. Бұл енді дәл осы команда бұны үлкен құрмет деп санаймын. Осы кісіге мына атамлардың атынан және 10 бала тәрбиелеген өзімнің атымнан шексіз алғысымды айтамын. Отанында аманшылық болсын, өмір жасы ұзақ болсын, жұмысында жемісті болсын. Және де осы балалар бақшасының бастығы Айсара менен коллективтеріне зор денсаулық, ұзақ өмір, отбасына бақыт тілеймін. Көп жасасын, өмірлі шүбірлі бол. Біздің жолымыздың 10 бала асырап, менің 18 немерем бар. Сондай бол, біздің жолымызды қуа берсін. Рахмет, көп-көп. Құрметті ауыл тұрғындары, құрметті, аса құрметті қонақтар. Әсіресе, мынау Қаракейін, Күнгөл, мұнай тарапынан келген мынау қызымызға, мынау ұлымызға мұнда бір рахмет. Біз бұл азаматтарды қазір ғана емес бірнеше рет көріп жүрміз. Мынау біздің балаларымызға деген қамқорлық. Бұл мұнай компаниясы тарапынан аса бір қол жетпейтін, аса бір құрметті көмек болып тұр. Біз осына еңсемізді көтердік осы. Балаларымыз шаттанып, мақтанып қазір мынау ішіндегі кірсеңіз балабақшаның іші бір айрықша музей сияқты. Тарихи орын сияқты, бір керемет, жақсы. Талай балалар үйін көріп жүрміз. Нақ қазіргідей біз мына балалар үйінде еш жерден табу қиын. Бұда болса мына ауданымыздың басшысының келгеннен бергі тапжылмай жасап жүрген еңбегінің жемісі болу керек. Халықтың барлық талап тілегін, мұңын мұқтажын жоғары орындарға жеткізіп, облысқа, Астанаға қара берді, керекті заң орындарына дейін жеткізіп жүрген азаматымыз аудан әкімінің мәкемнің еңбегі деп есептеуіміз керек жолдастар. Бірақ дегенмен мәкем мына бір мына балабақша бұрын 180 орынды болды. Біздің барлық арманымыз сол 180 орындықты сақтап қалу. Ал мынау өркениетті елдерде, көбейіп сияқты елдерде, Шығыс Азия елдерінде балалар тәрбиесін бірінші орынға қояды. Менің көзім сөзсіз жетеді. Мен Эмбурда лекция тыңдап отырғанда айтқан бір профессордың сөзін айтайын. Қызылорда облысы екінші Кувейт болады деген осы ғасырдың аяғында. Мен сол кісінің жаңағы айтқан сөзінің куәгері мінекей мына азаматтарды көріп отырмын мінекей. Сондықтан мінекей сіздің құлағыңызға алтын сырға мынау орта мектепте отырған орта мектептің мына балалар жөніндегі мына фабрикасы даяр кадрлерді анаған апарып беретін мектептің енді балалар орны ғой. Сондықтан мәке құрметті осы балалар орнын бұрынғы қалпына жеткізуіміз керек. Кеше осы жерде ұлағатты ғасырдың ұлағатты азаматтың бірі Мұсаханов Жолдас сол кісінің көзін көрген мынау азаматтардың бәрі отыр. Мына мектепті осы батпақты жерден кеше жүріп аштырды. Орта мектептің фабрикасы болсын деп мына балалар үйін ашырып өтті 180 орынды. Енді нарықтық экономикаға барып осындай келдік те қысырылып қалдық. Енді мынау еңсемізді көтердік енді. Осы көтерген еңсемізді нық ұстауға әрекет етіңіз. Мәке, деніңіз сау болсын. Мына сіздерге де денсаулық тілейміз. Жемісті еңбек ете беріңіздер. Мына мұнайшылардың, мәз өндірушілердің жаңағы еңбектері жемісті болсын. Біз сіздер үшін қуанамыз. Біздің мақтанышымыз. Сөз жоқ, біз Кувейт сияқты ел боламыз Қазақстан жолдастар. Жақында 10 жылда осындай дәрежеге келдік. Енді 10 жылда біз сондай алдыңғы қатар өркениетті елдердің қатарына қосыламыз. Мынандай ұл қыздарымыз, осындай азаматтарымыз елді басқаратын болса, нарықтық экономикаға былай жаңағы жарып өтетін, соған кемшіл жол жасайтын осындай азаматтардың арқасында біз жетеміз. Ешқандай мұңайып, ешқандай жоқшылыққа нетпеу керек, тарымау керек. Біздің көшемізде 12 мен 16 бала туған аналардан 10-15 адам бар. Біздің осы аймағымызда 28 көше бар.
aldık oturadı. 20 bin kalıptın şartısı 50% osyağında oturadı. Sonduktan bizim arka sürüyor, balalarımızı terbiyeleyip doğru deyip isektiğimiz. Sonduktan, hürmetli ömerke, hürmetli azamatları, buna osu imaratı, bütün osu imaratı, buna kişilerin karmağına gönüldü. Osu kişilerin ne etse biz son oradayız. Osu karavundan dur dese karavundan duramız. Osu'na ne istiyor dese istiyemiz. Osu kişilerin ağzından çıkıp duramız. Balalar bizim urbağımız, balalardan ayağıydı işlerse yok. Bırak zarı, yukarı zan orunda da da nam kemçilikler var. Anaların var mı pasolyasını alıp tastap kedeşilik meselesini götürüp atır. Bu bizim hatalığımız. Bırak bunu biz düzeltemiz. Denderiniz sağ olsun, otbastarınız aman olsun. Ya, sonduktan mına ucağınızı. Mına büyücün yöndeğe aytmakşı orın camlayın de batırken. Benim balam ertiğinden bastap kemiye kalat olsun. Sonduktan mına büyücün meselesini deyiniz. Hürmetli neke? Ha, canınız açısın. Benim ayakta 20 bin halk var. 20 bin halkın bir yan kurganda 7-8 bini kışkanday böbüktür. Sonduktan bizim bunlara da kalıp yanağa büjet korkumuzda yapmamız aynen ayak okuyacağım. Biz arı ötke barıp, en ötke barıp geledim. Koltuştan kaldık. Buna oturgan azamatlar mı? Otur mu lazım şaldara? Sen önünden beri kara oturma. Son kişiler olsa o zanyalarda oturup uzunca yetmedi. Bir an lan kollarım oturma. Buna asfaltın döşeğine adam lan oturma. Bol ben. Bu nasıl bir yeskeriz diyeceğiz. Altın orada.